Сәлеметсіздер ме? Бүгін сіздермен 6-шы сынып менің үйім тау етегінде 5-6 сабақты талдайтын боламыз. Сабақ басталмас бұрын ең әуелі, егер сіздердің белсенділіктеріңіз жоғары болып, лайк басып, комментарий жазып, каналға тіркеліп кететін болсаңыздар, осы сыныптың тапсырмалары тұрақты түрде жазбаша түрде жауап жазатын боламын. Әзірге мен сіздерге ықтимал мүмкін жауаптарды ғана ұсынып отырамын. Ендеше кеттік. Бірінші тапсырма. Сенің үйің қай жерде орналасқан? Үйінің жанында не бар? Сенің ауылыңда қалыңда тау бар ма деген сұраққа ықтимал жауаптар. Менің үйім таудың етегінде орналасқан. Немесе үйіңіз қай жерде орналасқан? Мүмкін үйім мектептің жанында орналасқан. Үйім клубтың жанында орналасқан. Үйіңіз ненің жанында орналасқан? Сол туралы айтасыз. Үйіңнің жанында не бар? Мысалы, көкжайлау, өзен, тау орналасқан. Ал кейбір жерлерде машина жөндейтін зауыт бар деген сияқты. Машина шығаратын зауыт бар, мүмкін кітапхана бар, мүмкін асхана бар деп жауап беруге де болады. Сенің ауылыңда қалыңда тау бар ма? Бар болса бар, жоқ болса жоқ деп жауап бересіздер. Келесі. Жақшаның ішіндегі қажетті сын есімдерді қойып сөйлемді көшір. Менің әжемнің бал қаймағы дәмді, ащы, үлкен. Дәмді болады дұрыс жауабы. Жайлаудың ауасы кір, таза, көк. Дұрыс жауап бізде таза болады. Бұлақтың суы салқын, ыстық, ащы. Салқын болады. Дұрыс жауаптары осы. Келесі. Мәтінді оқып тақырып қою керек. Мәтіндегі сын есімдерді тап. Сын есім бізде заттың сынын білдіреді. Түсін, сынын, сапасын, көлемін білдіреді. Сын есім міне. Қараңыздар. Мәтін тақырыбын қоюға мүмкін мына тақырып келуі мүмкін: досыма хат, ауылдың табиғаты, туған жерім, досымнан келген хат деп келтіруге болады. Мәтіндегі сын есімдер бізде өте көп. Мысалы, ерекше, суық, қалың, салқын, ыстық, самал, тамаша, сары. Одан бөлек жақсы, қалай, асыға, тамаша. Міне осы сөздерде бізде сын есімге кіреді. Келесі. Сөйлемдегі 5 сөйлемге түрлі нұсқада сұрақ қой. Үлгі, мысалы, Бразилияда өткен оқушылардың халықаралық ғылыми жұмыстар байқауында танысқанына да бір айдай болыпты. Олар қалай танысты? Яғни осы сөйлем бойынша сұрақ қою керек. Мысалы, оның ауылы қай таудың етегінде орналасқан? Оның ауылы Тарбағатай тауының етегі. Оны мәтін бойынша көрдіңіздер ме? Тарбағатай тауының етегінде не бар? Ауыл бар. Майкл қай қала туралы білгісі келетінін жазған? Майкл Қазақстан туралы білгісі келетінін жазған. Бұл сіздерге үлгі ретінде беріліп отыр. Осынан қарап алсаңыз болады. Келесі. Берілген суреттер бойынша мәтін құра. Бұл жерде бізде жайлау, ауыл бейнесі көрсетілген. Енді осы бойынша біз мәтін құраймыз. Бұл да сіздерге ықтимал жауап ретінде берілген. Осы жазда мен ата-әжемнің қасына жайлауға бардым. Ата-әжем мені құшақ жая қарсы алды. Ол жақтың табиғаты сондай керемет екен. Таудың баурайында таза ауада демалдық. Жылқыларға тамсанып, мен мәз болдым. Қой бағуды үйрендім. Жаздың шуақты күндері сондай қызық әрі жылдам өтті. Келесі жылға дейін жайлауды сағынатын боламын. Немесе мен түсімде жайлауда жүр екенмін. Түс яғни сон, я. Жайлауда мен аттың үстінде жүрмін. Далада аттар жайылып жүр. Табиғаты ол жердің өте тамаша. Ауасын жұтқан кезде бір демалып қаласың. Таудың етегінде өмір сүретін адамдар сондай бақытты, және олар өздерінің туған жерін мақтан тұтады деп те жазуға болады. Келесі. Мәтін бойынша қос жазба күнделігін толтыр, түсіндір. Сөз не? Сөз тіркесі Тарбағатай тауы. Түсініктеме, соған түсініктеме беріп тұр. Бұл үлгі ретінде берілген. Ал сіздер мысалы ауыл табиғатын аласыздар да, ауыл табиғаты деген қыста күн суық, мұнда қателесіп кеткен күн, н әрпі болады. Қар қалың жауады, жазда салқын, шілде тамыз айларында күн ыстық болады. Менің үйім тау етегінде. Түсініктеме беру керек. Тау ол самал жел еседі бұл таудың. Есік алдында алма, алмұрт, сары өрік өседі деп осылай түсініктеме беру керек. Келесі.
Жағдаят, бізде жағдаяттық тапсырма берілген. Мектептерінде республикалық байқау өтіп жатыр деп елестетіңіздер. Байқауда Қазақстанның барлық өңірінен оқушылар келді. Олар сендерден ауылдарыңның, қалаларың, оның тарихы туралы сұрады. Не деп жауап бересің? Бұл жерде де солай, сіздердің тұрғылықты жерлеріңізге байланысты, ол жердің тарихы қандай, соған байланысты жауап бересіздер. Мысалы, мына жерде бір кісі Түркістан туралы жазыпты. Егер сіз Түркістаннан болсаңыз, Түркістан туралы болады. Немесе Батыс Қазақстан, бұны сіздер интернет ақпарат көздерінен бір ақпаратты осылай дереккөзді жазып алсаңыздар болады. Дәл осы жауапты көшіріп алмаңыздар. Сіздердің бұл жерде туған жерлеріңіз керек. Барлық өңіріне оқушылар, олар сендердің ауылыңның, сен ауылдансың болсаң, ауыл туралы жазасың, қала болсаң, қала туралы жазасың. Соның тарихы, яғни историясы керек. Келесі, берілген сын есімдерді қатыстырып сөйлем құра. Мысалы, таза, дәмді, бұйратты, салқын, ыстық. Біз яғни бүгін ауыл тақырыбы туралы өтіп жатқасын, осы туралы айтуымыз керек. Жайлаудың ауасы таза. Әжем әртүрлі тамақ пісіреді, әсіресе қуырдағы дәмді. Қыста күн салқын және суық, қара салқын, қары қалың жауады. Бұл жерде н емес, ың болады. Міне орташа, тамаша. Барлық сөздерді толық қамтып шыққан екен, иә. Және келесі, бізде соңғы тапсырма. Менің туған жерім деген тақырыпта фотоколлаж жасап, дайындаңдар, оны сыныпта қорғаңдар. Яғни сіздерде мынадай туған жеріңнің фотосын дайындау керек. Бұл біздің мысалы бір адамның туған жерінің фотоколлажын осылай қойған. Сіз өзіңіздің фотоколлажыңызды қоясыз мына жерге, мысалы фотоколлаж жасайсыз да, мына жерге өзіңіздің ауылыңыз туралы жазасыз. Туған жерім деген тақырып. Мысалы мына жерде Алматы туралы айтылған. Бұл жерде мысалы Түркістан болуы мүмкін. Және ол туралы ақпаратты интернет дереккөздерінен алсаңыздар болады. Осымен біздің сабағымыз аяқталды. Тақырып сіздерге түсінікті болды деп ойлаймын. Сұрақтарыңыз болса қойыңыздар. Бұл видеода сіздің белсенділіктеріңіз жоғары болатын болса, мен ары қарай да үй жұмысын салатын боламын. Сондықтан каналға тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып, белсенді болыңыздар. Ал егер белсенді болмасаңыздар, ары қарай бұл видео өкінішке орай жалғаспайды.